Баршаңызға сәлем. Сіздермен бірге мен Бекзада, қарапайым қыз. YouTube блогымды қалай атаймын деп көп ойланып, осы атауға тоқтадым. Өйткені менің өзім де қарапайым, өзім айтатын нәрселер де қарапайым. Блогыма көбірек осы атау сәйкес келетін сияқты. Қарапайым болса да сіздер үшін пайдалы болады деген ниеттемін. Ендеше бүгінгі тақырыпты бастайық. Сіздермен мен өзім психологқа барған кезде өзгерткен 5 түрлі жағдаймен бөліскім келеді. Көп адамдар психологқа қалай барам, не үшін барам деген сияқты сұрап жатады. Мен айтатын едім, өзіңнің ішкі сезіміңе қарап бару керек. Это когда сен белгілі бір сезімнен немесе ойдан ұзақ уақыт бойы арыла алмасаң, сол ой қайталана берсе, сол сезімнен шыға алмай қойсаң, және өздігіңмен күресе алмайтын жағдайда маманға барған дұрысырақ деп санаймын. Өйткені кейде болады, ұзақ уақыт бойы қиналып жүрген проблемаң психологқа барып 1-2 сағатта жақсы психологпен оның шешімін тауып жеңілдетуге болатын жағдайлар. Сондықтан осындай жағдайда біз өзіміздің ішкі күйімізге қарап психологқа барсақ болады деп ойлаймын. Ендеше ең бірінші нәрсе, мен 2022 жылдан бастап психологқа барып бастаған болатынмын жеке проблемаммен. Сол кезде алғаш рет менің ойымда өзгеріп, қатты маған өзгеріс болып келген нәрсе ата-анамен қарым-қатынас болды. Негізінен табиғи түрде иерархия бойынша ата-ана және бала деген өзіндік орындары болады екен. Психологым түсіндіріп бергені бойынша, яғни менде басында осы нәрсе бұзылған болды. Ата-ана, одан кейін саты бойынша қарасақ бала, және баланың қасында бауырлары тұрады екен да. И кез келген жағдайда ата-анаңның рөлін алып алу бала үшін ауыр болады. Яғни менде сол кезде болды, өзімді жүк тұрған сияқты, гипер жауапкершілік алып, қатты уайымдап, сондай болатынмын да. Сол нәрсені шешуге көмектесті маған деген секілді. Получается, мысалы, сатымен қарасақ, ата-ана жоғарыда тұр, мен өзім ата-анадан кейінгі сатыда тұру керекпін, былай да, мысалы. Және менің ата-анамның маған беретін энергиясы, махаббаты, кез келген нәрсесі өте оңай жүреді. Өйткені суды жоғарыдан төменге құйсақ, ол су тартылыс заңы бойынша төменге өте жеңіл ағады, я. Ал егер де суды төменнен жоғарыға көтеру үшін мотор, яғни мотор керек, өте көп энергия керек деген секілді түсіндіруге болады. Бұл жағдайда, яғни баланың ата-анасына ата-ана болуы өте қиын жүреді, ал ата-ананың баласына ата-ана болуы өте оңай жүреді. Сондықтан да өзіме көп жүк алмай, ата-анамды қатты уайымдап, оларға бір нәрсе беруім керек, міндеттімін деген сезімдерден арылып, өзімнің состояниеме түсуге көмектескен болатын. Солай, на самом деле, сол жүктен арылған кезде адам кәдімгідей жеңілдейді екен, және де өзінің жолын тауып ата-анасынан сепарацияланады екен. Өйткені біз қаржылық жағдайда, ментальный тұрғыда, финансовый жағынан, жаңағы айтқан, эмоциональный тұрғыда ата-анамызбен байланып тұрған кезде, мен олармен біргемін деп тұрған кезде, тұлға ретінде өсу қиындау болады екен. Ең алғаш алған үлкен инсайт мен үшін осы болған. Одан кейінгі осыған ұқсайтын жағдай, психологпен шешкен кезде мынандай нәрсе болды. Өзіңді кінәлі сезіну сезімі. Менде фоновое чувство деген болады екен психологияда. Бұл жерде фоновое чувство менде өзімді кінәлі сезіну болды. Яғни көп кезде мен өзімді кінәлі сезінеді екенмін. Кінәлі сезіну адамды дамытпайды. Неге? Өйткені адам өзін кінәлі сезінген кезде жақсы нәрсеге өзін лайық көрмей тұрады. Мысалы, менде мынандай болатын, мен жақсы жерлерде жүрген кезде, жақсы нәрселер алған кезде, көп ақша тапқан кезде, мен тағы да жаңағыдай басқалармен бөліспей жатырмын, ол дұрыс емес, мен басқаларға беру керекпін, содан кейін барып өзім алу керекпін деген сияқты жақсы нәрсеге өзімді лайық көрмеу. Даже жақсы нәрсе өзіме келіп тұрса да, сол нәрседе өзімді бақытты сезіне алмау сезімдер болған. Және бұл нәрсені біз шешкен болатынбыз. Получается, менде терапиядан өткен кезде былай айтқан, өзің қалаған үйге, өзің қалаған барлық жақсылықпен өзіңді елестет деп айтты да. И жаңағы аяп тұрған, жібере алмай тұрған нәрселердің бәрін, ескі нәрселердің бәрін как бы терезеден лақтырып жібер дегендей айтқан болатын. И менің сол сезім менің бойымда қалып қойды. Және де мен одан кейін 2 рет шетелге бардым, өзіме күшті эмоцияларды, күшті жерлерді рұқсат еттім деген сияқты. Оның барлығы жаңа чувство жалости деп айтамыз ғой. Өзің басқа адамдарды аяу,
және сол аяу арқылы өзіңе рұқсат бермеуге алып келеді екен. Осы нәрсе өзгерген кезде шынымен де менің өмірімде көп нәрсе өзгеріп бастады, көп ақша келіп бастады, немесе жаңағыдай жақсы нәрселер келе алды деген секілді мағынада. Бұрында да болған, бірақ мен өзімді жаңағыдай кінәлі, біртүрлі сезініп тұратын болғандықтан толық бақытты сезіне алмайтынмын сол кезде. Үшінші нәрсе, психологпен жұмыстан кейін түсінген, өзіңді жақсы көру ол жоқтан пайда болмайды. Өзіңді жақсы көру тікелей өзің ішкі күйіңнен шығады, және де сен арқылы келеді. Негізі өзіңді жақсы көру деген ол жаңағыдай басқа нәрселер деп түсінетінмін да мен бұрында. Жаңағыдай трендтен қалмай, елмен бірдей болу, елден қалмау, бірінші болу деген сияқты сезінетінмін да. Бізде стереотип бойынша да. Ал негізі жақсы көру деген ол өзіңмен болу екен. Өзіңнің қалаған нәрсеңді жасау, ешкімнің ойына тәуелді болмай, өзіңнің ішкі дүниеңде қалайтын нәрселерді жасау, өзіңе қамқорлық жасау, дұрыс тамақтану, спортпен айналысу, өзіңе ең жақсы нәрселерді рұқсат ету, ол шынайы өзіңді жақсы көру деген нәрсе екен. Яғни басқа адамдардың ойына тәуелді болмау тоже өзіңді жақсы көрумен байланысты. Өзіңді шынымен жақсы көру ол әрекет, өзіңді бағалау тек қана практика арқылы келетін нәрсе екеніне көзім жетті. Өйткені мысалы былай қарағанда бір күн бойы ештеңе істемей, өзің үшін ешнәрсе істемей, апатияда жатып қалумен өзің үшін мысалы тұрып өзіңе қамқорлық жасау, өзіңе дұрыс тамақ дайындау, жүгіріп келу, жүріп келу, спортпен айналысу, өзің үшін жақсы нәрселерді қарау, ол шынайы өзіңді жақсы көрумен тең екен. Яғни өзіңді жақсы көру ол еріншектік емес екенін түсіндім мен. Біз бұрын ойлайтынбыз ғой, мен өзімді жақсы көрем, сондықтан да бүйтіп жата берем, мен өзімді өйтіп қинамаймын деген сияқты да. Наоборот, дисциплина деген ол нағыз өзіңді жақсы көру екенін түсінген болатынмын. Бұл психологпен жұмыста ұзақ уақыт түсінген нәрсем болып саналады. Мен 2 жыл бойына үзбей психологпен жұмыс жасадым. Осы 3-ші жылы ғана қазір өте сирек барамын. Яғни мысалы өзгеріс бірден келмейді. Бірден бір психологтан шыққаннан кейін сол нәрсе өзгеріп кетпеуі мүмкін, бірақ уақыт өте келе бейсанаңда қалып кеткен сөздер, жаңаға қабылдау барысында болған сезімдер бәрібір де адамға әсер етіп өзгеріске алып келеді екен. Сондықтан мен живой примермін деп айтсам болады. 4-ші нәрсе, жыныстық қатынасқа байланысты. Жалпы мен тұрмысқа шыққаннан кейін қыз бала ретінде өте көп ұят сезімі, жалпы әйел болуды қабылдай алмау деген состояниелер болды. Ашық түрде айтайын, қыздар тыңдайды деген ниеттемін. Бұл жерде қалай біздің қазақ салтында бізді сондай бір ұят деген нәрсемен бірдей қылып қояды ғой. Жыныстық қатынас ұят, немесе әйел болу, қылықты болу ұят деген сияқты как бы сондай көзқарас бар да. Менде сондай көп блоктар болды, және психологпен жұмыс барысында керісінше өзіңнің ер адамымен еркін болу, ерке болу, өзіңді еркін ұстау, және де сол арқылы өзіңнің өміріңді көбірек гармонияға алып келуге болатынына көзім жетті. Яғни тек қана біз көбінесе ер адаммен мысалы үйленгеннен кейін потребительский отношение түсіп кетеміз ғой, көбінесе бытовуха деген сияқты, тұрмыс тіршіліктің сөздері, сондай бір мәселелерді шешу деген, ақылды болу деген сияқты нәрселерден бөлек жаңағыдай қылықты болу, ерке болу, өзіңді еркін ұстау өз ер адамыңның алдында, және де эмоциональный байланыс барлығын біртіндеп үйрендім десем болады. Сол арқылы өзіңнің жұбыңмен қарым-қатынасың одан сайын жақсарады екен. Негізі біз үйленердің алдында бір-бірімізді қатты ғашық болып бір-бірімізді жақсы көріп тұрамыз ғой. Үйленгеннен кейін уже соның бәрі бүйтіп бояуы кете бастайды. Ал негізі сол бояуы кетпес үшін жан-жақты жұмыс жасау керек екен. Ерлі-зайыпты өмір, және де эмоциональный байланыс, эмоциональный близость дейміз ғой. Жақындық, онымен сөйлесе алу, оның приколын түсіну, онымен әзілдесу, ойнау, флиртовать ету да, мысалы өзіңнің күйеуіңмен, оның барлығы қарым-қатынасқа өте үлкен әсер етеді екен. Бұл 4-ші нәрсе болатын. Енді 5-ші нәрсе тоже қарым-қатынасқа байланысты болды. Мен түсінгенім, адамның қарым-қатынасы ата-анамен басталады екен. Яғни өзің байқамайсың, бірақ бала кезіңде ата-анаңа қатысты сенің сезімдерің, ойларың қандай болса, партнеріңмен де қарым-қатынасың сондай болады екен.
мен оны кәдімгідей қарым қатынасқа түскеннен кейін анық көзім жетті. Көре бастадым өзімнің жаңағы травмаларымның оянғанын, әртүрлі сезімдердің ата ана және күйеумен байланысты болып жатқанын. Өйткені мен кейде қатты ренжіп қалатынмын, немесе жаңағыдай жылап сөйтіп жеңетін кездерім болды да, и қарап тұрсам мен ол кезде бір балалық состояниеде болған екенмін, және де мәселені шешуге тырыспайтын болған екенмін. Көбінесе мынандай жағдай болды: күйеуімді папа көріп алу, немесе оған мама болып кету деген сияқты. Осы рөлдерден шығуға маған терапия ұзақ уақыт кәдімгідей көмектесті. Яғни бөліп алып қарастыру, шынайы түрде менің күйеуім ол менің папам емес, мен оған мама емеспін, екеуміз бір-бірімізге тең адамдармыз, ересек түрде сөйлесуге болады, ересек түрде шешуге болады. То есть мен одан көп нәрсе күтуім де дұрыс емес, оның менен көп күтуі дұрыс емес. Екі адам бірге ересек түрде шешім қабылдап жету керек деген нәрсеге келген болатынмын. На самом деле маған осы 2 жыл көлемінде қалай тұрмысқа шықтым, солай прям психологпен жұмыс жасаған болатынмын. Кәдімгідей көмектесті. 1 жыл ішінде көп кризистен өтуге, и андайда бір-бірімізге қадірімізді кетірмей тұрып, жақсы қарым қатынасқа келуге көмектесті. Кәдімгідей үлкен әсері болды. Сондықтан да негізі мен айтатын едім, тұрмысқа шықпай тұрып, немесе тұрмысқа шыққаннан кейін бірден бір осындай өзіңнің миыңдағы тарақандарыңмен жұмыс жасап алсаң, қарым қатынасыңды жақсартуға болады екен. Әрине ол ер адам жақтан да болу керек, сіз жақтан да болу керек. Екеуі бірге болғанда өте күшті болады. Мен психологпен жұмыс жасап, кәдімгі реально өміріме әсер етіп нәтижесін көрген осындай 5 жағдай болды. Басқа видеоларда тағы да сіздермен көп ойлармен бөлісе аламын. Әзірге осы. Сіздерге видео қалай әсер етті, жалпы менің айтқандарым шынайы өмірде көргенсіз бе осындай жағдайларда, және де сізде де осындай проблемалар болды ма деген мен жақтан сіздерге сұрақ. Видеоны қарап, лайк басып, тіркеліп, осындай егер пайдалы болса, қыздармен бөлісіп қойсаңыз болады. Менің инстаграм парақшама тіркеліп алсаңыз, тоже өте жақсы пайдалы ақпараттармен бөлісуге дайынмын.